Сәлем, ТикТок әлемі! Сіздермен тиктокер тарихшы. Сіздерге бірінші сұрақ қойып өтейін. 7-ші қысқа Азия ойындар қайда өткен білесіздер ме? Білсеңіздер, міндетті түрде комментарий бөліміне жазып, бізге плюс қойыңыздар және бізге каналға жазылыңыздар. Ал білмеген жағдайда видеоны аяғына дейін көріңіздер. Себебі қызық болады. 30 қаңтар мен 7 ақпан айларында Қазақстанның екі қаласында 7-ші қысқа Азия ойындары өтті. 26 ел қатысты. Елордада мәнерлеп сырғанаудан, конькиден, хоккейден, шорт-тректен жарыстар өтті. Қалған ойындардың барлығы Алматы қаласында өтті. Азия ойындарының символы ретінде қар барысын таңдады. Бұл тұмардың авторы Тигран Тунианс деген азамат. Не үшін қар барысы деген сұраққа Тигран былай жауап берді. Көрейік. Қазіргі әлемдік кеңістікте Қазақстан азиялық барыстың кейпінде көрінеді. Мінезінің ішкі сипаттамасы бойынша бұл жыртқыш олимпиада девиздеріне, дәстүрлеріне өте жақын деген пікір қалдырды. Тигран, рахмет. Ал сіз Азия ойындарының тұмары ретінде қай жануарды таңдар едіңіз? Өздеріңіздің варианттарыңыз болса, тез-тез мына комментарий бөліміне жазып кетіңіздер. Эстафета алауы тек қана облыс орталықтары ғана емес, ауылдардың, республикалардың көрікті туристік жерлерінде болды. Эстафета қыс мезгілінде өтетін болғандықтан алауды алып өту үшін автокөлік, шаңғы, камки, ат, түйе, тікұшақ сияқты тасымал құралдары қолданылады. Түйе дейді. Түйемен не үшін қалай болды екен? Жақсы. Азия ойыны Қазақстанға қалай келді десеңіздер, айтып берейін. Айтып берейін ба? 2006 жылы 4 наурызда Кувейтте осы елдің президенті Шейх Ахмад Әл-Фахад Әл-Сабах басқаратын Азиялық Олимпиада кеңесі мен сол кездегі Алматы қаласының әкімі Иманғали Тасмағамбетов пен сол кездегі туризм және спорт министрі Темірхан Досмұхамбетов мырза басқарған Қазақстан Республикасының ұлттық олимпиада комитеті арасында үш жақты келісім ұйымдастырушы қаламен келісімшартқа қол қойды. Алматы қаласында 2011 жылы 7-ші қысқа Азия ойындарын өткізу туралы келісімшартқа 3 жыл бұрын, яғни Кувейтте Азия олимпиадалық кеңесінде қол қойылған болатын. Ойлаңыздаршы, қаншама жыл бұрын барлығы жоспарланып қойған. Азияда 2011-дің алдын ала дайындалған бағдарламасына сәйкес ашылу және жабылу салтанаты мұздағы спорттың бірнеше түрлері бойынша жарыстар Нұр-Сұлтан қаласында өтеді. Ал Алматы қаласында қар спортынан жарыстар өткізіледі. О бастан бұл ойындарды өткізу мәртебесіне Алматы қаласы ие болғанымен қазақ шенеуіктері, кәдімгіздің шенеуіктеріміз осы Астана яғни қазір Нұр-Сұлтан ғой мәртебесін көтеру идеясымен ойындарды Астанаға көшіруді меңзеді. Жарыс аяқталғаннан соң медальдік есепке келетін болсақ, Қазақстан құрамасы рекорд жасап 32 алтын, 21 күміс, 17 қола медальмен бірінші орын иеленді. Тамаша көрсеткіш. Ал Қазақстан құрамасының басты қарсыластары Жапония мен Корея Республикасы екі есе қалып, 2 мен 3 орындарға жайғасты. Айтпақшы, бір қызға айтайын ба? Қыстық Азия ойындарына қазынадан неше миллион бөлінді деп ойлайсыздар? Неше миллиард бөлінді деп ойлайсыздар? Өздеріңіз пікірлеріңіз тез-тез мына комментарий бөліміне жазып кетіңіздер. Ал мен өз вариантымды айтамын.